Хабар 24 телеарнасының Ақтаудағы меншікті тілшілері Талғат Исламұлы мен Тамара Степанова шаңырақ аймақтық этножурналистика байқауында топ жарды. Әріптестерім ең үздік бейне сюжет аталымы бойынша бірінші дәрежелі дипломмен қаржылай сыйлыққа ие болды. Сондай-ақ бейне оператор Саламат Бекбаевқа алғыс хат және ынталандыру жүлдесі бұйырды. Дәстүрлі сайысты өңірлік ассамблея өткізіп келеді. Биылғы шара астананың 20 жылдығына арналды. Бас аяғы 24 журналист 12 аталым бойынша бақ сынасты. Қазылар алқасы телеарна, газет және электронды бұқаралық ақпарат құралдары тілшілері жазған 150-ден аста мақалан саралады. Шаңырақ конкурсы 4 жылдан бері жүргізіліп отыр. Бірінші жылы тек қана 10-ға тарта біздің қызметкерлер қатысқан болса, а бүгінгі таңда 30-ға тарта қатысуы ол үлкен қуантарлық жағдай деп ойлаймын. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің ішінде жастардың болуы қуантты. Жастарымыздың біртектілік пен бірегейлік бағытында өте жақсы мақалалар жазып отырғаны қуантады. Ақтаулық түсіру тобы аймақтық ассамблея мүшелерімен бірге біздің осы қоғамымызда қалыптасқан ұлтаралық келісім, татулықты, береке бірлікті насихаттау жолында бірлесе жұмыс жасап келеміз. Байқауға келетін болсақ, енді бұл дәстүрлі шара. Айта кетейік, былтырғы жылы да біздің сүруші тобымыз, әріптестеріміз бірінші жүлдеге ие болатын. Биыл тағы да осы жетістікті қайталап отырмыз.